армысыз телекөрермен, қайырлы күн қазақ елі. Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы жаңа аптаның жұмысына кіріседі. Тікелей эфир ақпанның 10-ы, аптаның алғашқы күні. Деректерге сүйенсек, дүйсенбі күні адамның миы 2 есе аз жұмыс жасайтын көрінеді. Себебі сенбі мен жексенбінің ырғағынан адам лезде шыға алмайды деседі. Ал психологтар бұл күні тек қана жымиюға кеңес береді. Ендеше күлімдеп күнімізді жалғастырайық. Қымбатты көрермен, жүзімізге жылы шырай енгізу үшін әуелі әуезді ән керек, кейін қонақтарымызбен танысатын боламыз. Көктемі көңілдің, көркемі өмірдің, жастық шағым масыл шағы. Таң қалып тамсантқан, гүл сыйлап шарлатқан, махаббаттың жасыл бағын. Баураған шатты күндер, тәнт еткен тәтті күндер, қалдырған жанға тәкті. Жайқалып, келмейсің айналып, қоштасуға асықпағын. Баураған шартты күндер, тәнт еткен тәтті күндер, қалдырған жанға пәкті. Армансыз өтетін, нелер бар жететін, өзіңе жастық жазғым мұр. Баураған шартты күндер, тәнт еткен тәтті күндер, қалдырған жанға пәктігін. Шындайы сұрық тұрған, шындаған шынықтырған, ризамын саған жастығы. Қатарымызға енді ғана қосылған көрермендерге қайырлы күн дейміз. Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы. Қымбатты көрермен, бүгінгі студия қонақтары белсенді жалынды жастар. Күні кеше ғана, яғни 7 ақпан күні Орал қалалық жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен Winter Fest атты қысқы спорт түрлерінен фестиваль өткізілген болатын. Ендеше сол фестивальдің жеңімпаздары, қатысушылары бүгінгі біздің күн шуақтың төрінде. Енді ең алдымен біз осы шара туралы толығырақ есту үшін әрине ұйымдастырушыдан міндетті түрде сұраймыз. Теміржан Оразов, жастар ресурстық орталығының кеңесшісі, алдымен өзіңіз сөз алыңыз. Қалай өтті шара туралы көрермен таныстырсақ. Қайырлы күн жалпы Мөлдір ханым. Біріншіден сізге рахмет осылай қонақ етіп шақырғаныңызға. Жалпы Winter Fest қысқы фестивалі біргеміз саулық жобасы аясында ұйымдастырылды. Барлық жоғарғы оқу орындары және арнаулы оқу орындары арасындағы қысқы фестиваль осымен қатарынан екінші рет
екінші жыл ұйымдастырылып отыр. Жобаның басты мақсаты барлық студенттердің, барлық арнаулы жоғарғы оқу орындары студенттерінің, волонтер жастардың арасында достық қарым-қатынасты нығайту, жастарды спортқа баулу бағытында жалпы мақсаты осылай болды. Фестивальді ұйымдастыруға ұйымдастырушылардың алғы қатарында ең алдымен Орал қалалық жастар ресурстық орталығы және де осы фестивальді өткізуге қолдау танытқан Орал қалалық спорт бөліміне алғысымды айтқым келіп отыр осы тұста және де тағы да қолдау танытқан Атамекен туристік орталығына алғысымызды білдіреміз. Жалпы қысқы фестиваль Winterfest деп аталды. Жыл сайын екінші рет өткізіліп отыр. Биыл жаңадан спорт түрлері де енгізілді қасына. Жалпы 4 бағытта ұйымдастырылды. Олар ең алғашқысы көңілді эстафета бағытында, яғни жастарды денесін қыздыруға бағытында ең алдымен осы шараны ұйымдастырдық. Одан соң шағын футболдан жарыс өтті. Одан кейін бізде осы жылы ғана жаңадан енгізіліп отырған Атамекен туристік орталығы ұсынған кёрлинг жаңадан өткізілген спорт. Осы спорт түрінен сайыс өтті. Және бізде шаңғы түрінен екі бағытта өтті, яғни ерлер арасында бөлек, қыздар арасында бөлек сайыс өтті. Осы төрт бағытта Winterfest қысқа ойыны өтті. Жалпы қыстың қызықтарына, қысқа спорт түрлерінің қызықтарына бөлендіңіздер. Бәрекелді, бұл енді қазіргі, енді дәл қазіргі осы қыс мезгілінің ауасы өте жанға шипа, таза ауаның бірі ғой. Сондықтан бұл біздің жастар үшін де бір жақсы демалыс болды деп есептей аламыз. Бұл отырған студенттер, енді ішінде мұғалім де бар, иә, осы Winterfest-ке қатысушылар. Солай ғой, иә. Жеңімпаздар және жүлдегерлер. Ең алдымен сұрай кетейінші, қанша адам қатысты? Жалпы қысқа фестивальге барлығы 150-ден астам студент жастар, мұғалімдер 150-ден астам адам қатысты. Ендеше сол 150 адамның ішінен суырылып алға шыққан біздің бүгінгі қонақтарымызбен танысайық. Сіз жақтан бастайық, иә? Бірінші болып бізде отырған кім екен? Өзіңізді таныстырып, көрерменге толығырақ айта өтсеңіз. Жоғары педагогикалық колледжінде оқимын. Жақанша Досмұхамедов атындағы колледжде. Екінші курс студенті. Winterfest қысқы спорт фестивалінде шағын футболдан жарысқа өтіп бардық. Қандай жүлде иелендіңіздер? Жүлделі бірінші орын алдық. Онда арнайы командамен барып жүлделі бірінші орын алдық. 8 команда болды. Өте тартысты ойындар болды. Бәрекелді, біздің жеңімпаздарымыздың бірі. Жақсы, одан кейін бізде отырған сүйрік қой. Есіміңіз ерекше, Сүйрік. Қош келдіңіз. Менің есімім Қуанғали Сүйрік. Орал гуманитарлық техникалық колледжінің бірінші курс студентімін. Қысқа Winterfest, қысқа спорт фестивалінен шаңғыдан бірінші орын алдым. Бірінші орын алдыңыз қыздар арасында? Иә, қыздар арасында. Шаңғыдан. Солай ғой. Бұрын шаңғы тебетін бе едіңіз? Көптен бері ме? Тек мектепте. Бір-екі рет тепкенсіз, одан кейін жалғасын осы фестивальде тауып отыр. Бәрекелді, бізде Несібелі есімді. Мен Алмаутова Несібелі, осы Орал қаласында, Рахатжан Досмұхамбетов атындағы жоғары педагогикалық колледждің екінші курс студентімін. Осы жақында өткен Winterfest қысқы ойын фестивалінде кёрлингтен жарысқа бардым. Осы жылы кёрлинг дамуда. Кёрлинг туралы толығырақ бір бізге мәлімет беріңізші. Несімен қызық бұл спорт? Несімен ерекше? Менде осы жылы ойнап көрдім сол ойында. Көрдік, ойнадық, қызықты, тартысты болды. Басында көргенде бірінші түсіндіреді, осы кезде сразу тек ұнады. Сосын ары қарай өзіміз алып кетіп, ойын тартысты өтті. Бізде де 8 команда болды. Сол 8 команданың ішінде жүлделі орын бірінші орын алдық. Бәрекелді, кілең бірінші орын жүлдегерлермен сұхбаттасып келе жатырмыз. Енді біздің төртінші қонағымыз қандай орын иеленді екен? Мен атым Серғалай Ерасыл. Мен Орал гуманитарлық техникалық колледжінің бірінші курс студентім. Winterfest қысқы фестиваліне мен ерлер арасында шаңғы спортынан қатыстым.
одан екінші орын алды. Екінші орын алдыңыздар. Бірінші орынға не жетпей қалды? Жаттығу керек оған әлі бірінші орын. Дайындық аз болды. Жалпы, Теміржан, бұл фестиваль туралы алдын ала қанша күн бұрын хабарланып еді? Жалпы, осы ағымда айдың 7-ші жұлдызында осы фестиваль ұйымдастырылды. Ал хат қаңтар айының соңғы жағында жіберілді барлық жоғарғы және арнаулы оқу орындарына. Көбіне бізде қатысқан дардың ішінен көбіне колледждің студенттері сияқты. Бәрекелді. Жақсы. Одан кейін бізде? Мен Амангелді Иманов колледжінің бірінші курс студентімін. Қандай спорт түрінен қатысты қайым? Көңілді эстафета қатыстым. Көңілді эстафета, е? Не істедіңіздер? Қандай тапсырма болды? Анда әртүрлі тапсырмалар болды. Мысалы, мешок пен секіру, сосын бір-бірлерін сүйреу тағы асқа. Енді эстафетада негізгі қажеттілігі бұл жылдамдық, е? Адам не ғырлым жылдам болса, со ғырлым женіске жетеді. Бұрыннан шапшаң қыз бедіңіз? Мен спортқа барам, жүгіруден. Жүгіруден бұрын соңды жарыстарға қатысып көрдіңіз бе? Я, ауылда қатысып жүрдім. Бірінші орын алатын бедіңіз? Я, бір екі алып жүрдім. Жақсы, бәрекелді. Қош келдіңіз. Менің атым Дүнекеш Дияс. Мен жоғарғы педагогикалық, Жаханша Досмұхамбет атында педагогикалық колледжде оқиым. Қазіргі таңда екінші курс студентімін. Мен осы Winterfest қысқы фестиваліне қатысқанда мен қар үстіндегі шағын футболдан ойнадым. Ол жарыста біз бірінші орын алдық. Енді футболды білеміз қой, теңбіл доп әлемдік ойын. Дегенмен қардың үстінде ойнаған қалай екен? Бұрын соңды ойнап бедіңіз? Я, ауылда негізінде ойнап жүрдік. Осы колледжде дайындықты жасадық осы жарысқа, жарыс жақындағанда. Ойын негізінде қызықты әрі тартысты өтті. Сіздердің басты қарсыластарыңыз қай оқу орыннан болды? Ең соңында бізге 5-ші колледж деп айтты. Сол командамен ойнадық. Оларды біз 1-0 есебімен жеңдік. Жеңдіңіздер. Олар да жақсы дайындалып келген. Ал сіздерге әзірлік жеткілікті болды ма? Иә, жеткілікті болды. Біз бұл жарысты негізінен естігеннен бастап, өзіміз дайындық үстінде болдық, біздің командамыз жақсы, әрі жеңіске жеттік. Жақсы, бәрекелді. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Аты жөнім Жалғасбай Құралай Тоқтарбайқызы, Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің мәдениет және өнер факультетінің музыкалық білім мамандығының бірінші курс студентімін. Осы біргеміз саулық жалпыұлттық жобасы аясында 7 ақпан күні қатарынан екінші рет өткізіліп отырған Winterfest спорттық фестиваль ойдағыдай өтті. Мен негізі ол жерде ешқандай жарыстарға қатыстым деп айта алмаймын. Себебі сіз волонтерсіз. Ұйымдастырушы болдым, және Орал жастары волонтерлік қозғалысының атынан ұйымдастырушы болып қатыстым. Бәрекелді, дегенмен қай спорт сізге жақын, осының ішінен қайсына қатысар едіңіз? Мен негізі спортпен айналысам деп айтам ғой. Бұлай жаттығулар дегенде көңілді эстафета жаңадай, маған жақын. Ал волонтерлік жұмысты қашаннан қолға алдыңыз? Волонтерлік жұмысты осы 42 айынан бастап волонтер болып қызмет атқарып келемін. Бір жағынан тек қана азық-түлік тасу, қайырымдылық жасаумен қана емес, міне көріп тұрғандарыңыздай, саулық жобасының аясында өзіміздің денсаулығымызға, біріншіден өзіміздің денсаулығымызды жақсартып, және де жаңа ортамен танысып, жақсы достар тауып, осылай араласып, волонтер болудында көп жаңадай артықшылықтар бар. Пайдасы қазірден тиіп жатыр. Бәрекелді, бізде Ғалымбек Ерғазиев есімді арамызда студенттердің арасында құрметті қонақтар. Біріншіден Мөлдір ханым, сізге алғысымыз шексіз. Осындай тележобаға шақырып отырғаныңызға көп-көп рахмет. Енді өзімді таныстыра кететін болсам, есім Ерғазиев Ғалымбек Сәрсенбайұлы. Осы Орал қаласы Амангелді Иманов атындағы жол колледжінің өндірісті оқыту шебері болам. Енді біз бұл додаға толықтай жақсы дайындалдық десек болады. Яғни айта кететін болса, осы додада біз көңілді эстафетадан жүлделі бірінші орынды иелендік. Оған енді біз толықтай дайындалдық. Өткені біздің бірінші орынды алу себебіміз
біздің осы колледждің, колледжіміздің ішінде осындай көңілі эстафета бізде ай сайын болып отырады. Колледждің өзінде осындай спорт шаралар көп атқарылады. Көп атқарылады, яғни біз... Бәрекелді. Енді жас болғаннан кейін спортқа бейінбіз. Міндетті түрде шұғылдануымыз керек деп ойлайсыз ғой, иә? Алдағы енді жастарға да ұсынарым сол, спортпен шұғылданса. Енді өзіңіз жігітсіз ғой. Ер азаматқа спорттың түрлері өте көп. Қайсына жақынсыз? Мен енді өзім шағын футболдан шабуыл сегімде. Қатысып жүрсіз, иә? Жақсы, бәрекелді. Енді қымбатты көрермендерге тағы бір ескертуге дейін бізде тікелей эфир бүгін студия қонақтарына арналған сауалдарыңызды, тілектеріңізді қымбатты көрермен төменде көрсетілген байланыс нөмірлері бойынша жолдаңыздар, қоңырау шалыңыздар және өздеріңіздің тілектеріңізді де білдіруге мүмкіндік бар. Теміржан, енді бұл біргеміз жобасының саулық бағыты бойынша ұйымдастырылған алғашқы шара дей аламыз ба? Жоқ, бізде алғашқы шара емес. Жалпы біргеміз саулық жобасы аясында спорттық бағытта көптеген шаралар өтеді. Яғни ол біздің жалпы Орал қалалық жастар ресурстық орталығының жанынан құрылған Орал жастары деген волонтерлық ұйым бар. Осы ұйымда 150-ден астам волонтерлар қамтиды, 150-ден астам. Және де осы волонтерлардың өз арасында осындай спорт саласында спорттық бағытта көптеген шаралар өтеді. Жақсы. Сіздерде енді осы жоба бойынша әртүрлі бағыт бар ғой. Сол бойынша сіздерді бөлген. Иә, сіз саулық бағыты бойынша жұмыстанып жатсыз. Жалпы біздер барлық бағыт бойынша жұмыстанамыз. Бізде қамқорлық бағыты бойынша бар. Яғни қамқорлық бағыты бойынша жалғыз басты әжелерімізге, аналарымызға немесе жағдайы төмен отбасыларға азық түлік жағынан қолымыздан келгенше және де мысалға есігін алдын қарын ашып беру сияқты, үй үшін ақтау, жинастыру сияқты барлық жұмыстармен шұғылданамыз қамқор жобасы аясында. Бұл енді нақты 2020 жылы волонтерлер жылына арналған жоба ғой, осының аясында да сіздердің қол астыларыңызға келіп жұмыс жасайтын біздің студенттеріміз көбейіп жатыр. Көбейіп жатыр, күннен күнге қатарымыз өсуде. Күн сайын келе ме? Волонтер болғысы келеді? Күн сайын келеді. Мысалға біздің волонтерлар жаңағыдай достарын айтады, немесе бірге оқитын группаластарын айтады. Күніне кем дегенде 3-4 волонтер қосылады қатарымызға. Жақсы. Енді осы орайда мен шағын үзіліс жасап, көрерменге бейне баян ұсынсам деген сіздерге тілек білдіремін. Қымбатты көрермен, сіздерді экраннан ажырамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Сәлден соң жолығамыз. We'll be right back.
таңертең, енеге дает сәлем. Никакая мода не украсит саукеле. Накрытый дастархан приготовит блюдо мужу. Бауль заказы хартаги, биш бармах на ужин. Накормит и оденет, на работу провожает. Не танцует тверк, танцует гамажай. Она знает, что такое воспитание мамы. Где надо поклониться, где надо до свидания. Народ помнит, и я об этом не забуду. Историю любви Акылжибек и Баянсулу. Храбрее девушек казашек не найти. Бери пример от Манджука и Алии. В общем, наши девушки просто огонь. Сжигает красотой и дарит только тепло. Ну а теперь спросите у нее, что за милашка. Она ответит скромно: я девушка-казашка. Хабарымызды жалғастырамыз, қымбатты көрермен. Ақжайық арнасында ақпараттық сазды Күн Шуақ бағдарламасы. Бүгінгі біз қысқы спорт қызықтарына бөленген волонтерлеріміз бен студенттерімізді әңгімеге тартып отырмыз. Қымбатты көрермен, егер де бүгінгі тақырыпқа қатысты немесе бүгінгі біздің қонақтарымызға арналған сауалдарыңыз болса, тағы бір мәрте қайталаймын, сауалдарыңызды, тілектеріңізді төменде көрсетілген нөмірлер бойынша жолдауға мүмкіндік бар. Енді мен жастармен сұхбатымды жалғастырайын. Біз хабардың басында қысқа нұсқа өзімізді таныстырып кеттік, иә? Болашақта қандай мамандықты алып шығасыздар? Сол туралы әңгімелейікші. Несібелден бастайық. Мен болашақта осы Оралға келіп, тренер мамандығын таңдадым. Мен өзім Маңғыстаудікімін. Осы Оралға келіп оқуды шештім. 5-ші класстан бері спортпен айналысам. Спорттың ішінде сол баскетбол, волейбол, легкий атлетика. Былай осы Оралға келіп, әр қалаларға, жарыстарға, чемпионаттарға барып жүрмін. Және олардан да жүлделі орынмен келеміз. Көбіне қай спорттан барасыз? Көбіне баскетболдан барам. Баскетбол. Сонау Маңғаз, Маңғыстаудан осында арнайы келіп оқып жатырсыз. Иә. Әлде түбегейлі көштіңіз бе? Жоқ, оқуға тек. Ал болашақта қаласыз ба Оралда? Әлде елге оралу ойда бар ма? Білмеймін, может, мұнда жұмыс істеп қалам, или Маңғыстау ұнап жатыр. Иә, ұнайды былай. Оралдың адамдарымен, баршасымен достасып үлгердіңіз бе? Иә, қонақжай, простой адамдар сүйіп ба. Жақсы, қарапайым адамдарды. Жақсы. Сүйрік? Менде деген бірінші курс дене тәрбиесі және спорт мамандығы бойынша тренер немесе дене тәрбиесі пәнінің мұғалімі болғанмын. Болашақта басқа оқуларға да тапсырғым келеді. Қазір бұрындары волейбол немен ойнадым, қазір самбомен айналысам. Енді болашақ мамандықтарыңыз осы спорт саласымен тығыз байланысты болғандықтан, бұл фестивальде сіздерге жеңіске жету қиын болмаған секілді. Енді белгілі бір бәсекелес болады ғой осы фестивальде. Кіммен жаңағы бірінші орынға таластыңыз? Бірінші орынға. Екінші келген сол бізде Орал гуманитарлық техникалық колледжінен, орыс группасынан бір қыз, екіміз. Екінші келді сол қыз. Екіміз бір колледжден. Жақсы. Енді біздің арамызда волонтер аруда отыр. Бізде енді Теміржан, кешірім сұрайын. Мысалы мәселен отырған осы студенттеріміз сіздерге волонтер болып тіркеле алады ғой. Кез келген уақытта. Кез келген 14 және 29, яғни жас қатарында болып саналатын әрбір адам бізге волонтер болып тіркеле алады. Және де бізге қосымша айтып өтейін, осы жылдан бастап волонтерларға, яғни қосымша ақы төленеді. Қосымша ақы тек студент жастарға ғана төленеді. Ал былай өз еркімен волонтер боламын деген кез келген 14-29 жас аралығындағы
қыз немесе ол волонтер болып жұмысқа кіре алады. Жақсы. Менде осы орайда сұрайыншы, Құралай, сіз волонтерлыққа қалай қызығушылық басталды? Немесе бұдан да басқа қандай ұйымдарда белсенділік танытасыз? Волонтерлыққа негізі өзімнің досым алып келген болатын. Осылай, осылай көрсең, кірсең қалай болады деп қызығушылық содан бастап оянды. Қазіргі таңда біздің Орал жастары волонтерлық қозғалысында гитара, домбыра, түрік тілі және де тағы да басқа фото өңдеу сияқты жаңадай қосымша курстар болып жатыр. Соның ішінде түрік тілімен домбыра курсына өзім қатысып жүрмін қазіргі таңда. Өте керемет, қызықты. Домбыра енді аспапты белгілі бір жастан алады ғой әдетте біздің, иә, үйірмелер. Сіз бұрын тартатын ба едіңіз, ойнайтын ба едіңіз домбырада? Мен өзім музыкалық білім мамандығында оқитын болғандықтан аккордеон аспабында ойнаймын. 5 жылдық тәжірибем бар. Енді қазіргі таңда қазақтың ұлттық аспабын меңгеру ойда бар. Сол. Қазіргі таңда жетістік қандай? Қазіргі таңда жетістік сол осы Орал жастары волонтерлық қозғалысында өзімді дамыту, шыңдау. Сол арқылы жетістікке жету және мамандығымның шыңына жету. Нақты қандай мамандық тауып шыққыңыз келеді? Кейде енді біздің студенттеріміз белгілі бір мамандықты оқыса да басқа салаға кетіп жатады. Жоқ, өз мамандығымды алып сол шыңдағым келеді. Жақсы, бәрекелді. Енді мына жерде мен студенттерімізден сұрай кетейін, волонтерлік жұмысқа кірісуге, волонтерлердің арасына қосылуға ынта бар ма, ой бар ма? Микрофонды берейікші. Қызығушылық бар. Неге талпын басқа? Мен басында АСК-да болдым. АСК волонтерлік қозғалысы. Қазір? Қазір оған қолым тимей қалды, сосын барған жоқ. Жақсы. Бұл уақытта немен шұғылданамыз? Спортпен айналысамын. Спорт, тек қана спорт, иә? Волейбол добымен жарға қағысып сөйтіп жүрмін. Жақсы. Сізге айта кетіңіз. Мен ондай көп қызығушылығым ондай жоқ волонтерлыққа. Неге? Білмеймін. Олай. Басқа не нәрсемен шұғылданған ұнайды? Спортпен бос уақытында достарыммен жиналамын, футбол ойнаймыз, бильярд ойнаймыз. Сондай. Жалпы байқап отырсам, сөздеріңізден аңғарсам, көбіне тек қана спорт, спорт, спорт екен, иә? Осы саланы толықтай меңгеріп, салауатты өмір салтын құрастырып, осы деммен өмір сүру. Солай ғой. Енді Теміржан, тағы қандай шаралар жоспарда? Алдағы ақпанның енді соңына дейін әлі уақыт бар. Наурыз, сәуір. Бізде жоспар бойынша, яғни жаңа атап өткендей, жастарға, студенттерге арнаулы тілдер курсын ашу керек. Ол барлығы өтіп жатыр, яғни бізде атап өткендей түрік тілінен, фото өнерден, домбырадан, гитарадан осы төрт курс бойынша курстар өтіп жатыр. Ол курстардың барлығы үйретуші ұстаздары, яғни олардың өздері волонтерлар. Яғни курс барлығы тегін түрде өтіледі. Бұл курсқа кез келген адам қатысуға болады. Жалпы Орал қаласының тұрғыны болса болды деп. Алдағы уақытта бізде студенттер арасында студенттік көктем байқауы тұр жоспарда. Студенттік көктем байқауын ұйымдастыру. Барлық жоғарғы және арнаулы оқымдарының арасында өтетін студенттік жыл сайынғы студенттік көктем байқауы жоспарда тұр. Жақсы. Бұған біздің бүгінгі қонақтарымыздың оқу орындары да қатысады ғой? Барлық арнаулы және жоғары оқу орындары студенттері қатысады. Жақсы, бәрекелді. Енді Ғалымбек мырза, өзіңіз оқытушысыз. Волонтерлік жастың шамасын айтты. 29-ға толып кеттіңіз бе, әлде қатысуға, әлде мүмкіндік бар? Негізі жасым 22-де. Мен жаңа маңғыстаулық қарындасым сөзін толықтырғым келіп тұр. Мен негізі өзім Сыр өңірінің тумасымын, Қызылорда облысы, Арал ауданының тумасымын. Мен осы Батыс Қазақстан облысына 2015 жылы арман қуып келдім. Мен осы Амангелді Имамов атындағы жол көлік колледжіне
өзім қалаған техник, механик мамандығын таңдап, өзім ұнатып, осы оқуға түстім. Қазіргі таңда 2018 жылы бітіріп, қазіргі таңда өзімнің ұстаздарыммен әртес бұл жұмыс жасап жатқан жайым бар. Енді демек, нақты Орал қаласындағы осы Амангелді Иманов атындағы жол көлік колледжіне бірінші оқуға келдіңіз. 2015 жылы келдім осы Орал қаласына. 2015 жылы келдім. Техник деп жатсыз, нақты осы мамандықты армандадыңыз? Мен, техник, механик деген, мен өзім бала кезден сол техникаға жақын болдым. Сол ата-әжем, атамның қасында содан мал шаруашылығында, сол егін шаруашылығында осы техникаға өте жақын болдым. Осы мамандықты таңдауыма бірден бір себеп осы болды. Яғни осы Орал қаласына келгенде мен серпін, мемлекеттік серпін бағдарламасымен келдім. Осы 2015 жылы оқуға түсіп, 2018 жылы тәмамдадым. Енді мен Орал бірден ұнады ма? Орал енді маңғыстаулық қарындасым, өте дұрыс айтты. Батыс өңірі негізі бауырмал халық. Өздеріне адамды тартып тұрады. Енді мен бауырмалдыққа мен көңілім толады. Осы батыс өңірі Орал қаласы ұнап, мен осы қазіргі таңда осында семьяммен өзім тұрамын. Отбасыңыз бар? Отбасым бар. Осы Орал қаласының қызына үйленіп, қазіргі таңда Алла берген бір қызым бар. Бәрекелді. Серпін бағдарламасымен келіп, тек қана мемлекеттің емес, сондай ақ өзіңіздің де жалпы ер азаматтық тапсырманы да орындап тастапсыз. Бәрекелді. Енді Оралдың қызын алып, сол сіздің жұбайыңыз қай салада? Менің жұбайым, мен сол Амангелді Иманов қабырғасында таныстық. Ол есепші бөлімінде оқыды. Ол менің бір курс жоғары оқыды. Мен ол кісінің бір курс төмен оқыдым. Оралдың қызының жүрегін жаулау қиынға соқты ма? Қиынға соқты дегенде енді жігіт алдыртпас қой. Жігіттің өзіне байланысты қой. Енді Сыр өңірінің тумасы екендігіңізді айттыңыз. Болашақта елге қайту ойда бар ма? Енді болашақта көреміз, енді жоспарым өзгермесе. Бірақ енді алдағы жоспарым осы мамандығымды әлде де жетілдіру, дамыту. Сіз қазір сабақ беру үстіндесіз, оқытушысыз? Оқытушымын қазір. Студенттеріңіздің саны көңіл қуанта ма? Осы мамандыққа, осы колледжге келетіндер? Көңіл қуантады. Әрине, қазіргі таңда осы 2019-2020 жылы біздің колледжімізде қазіргі таңда 444 студент оқып жатыр. Оның 8-і қыз бала. Бізде, яғни, техниканы бізде қыз балада қызығушылықпен оқиды. Енді техника негізі өте керек мамандық, ер кісілерге, ер балаларға айтарым, өте керек мамандық. Алдағы уақытта да болашақ өмірінде де бұл үлкен септігін тигізеді. Сізден сұрай кетейін. Енді оқу орны болғаннан кейін міндет түрде мәдени әдеби болсын шаралар өткізілуі тиіс қой. Сіздерде өткізіле ме? Бізде әлде тек спорттық шаралар ма? Бізде әр апта сайын, әр жұма сайын бізде, мысалға осы жұма бізде мәдени апта болса, келесі жұма спорттық апта болады. Яғни бізде әр апталық сайын бір іс-шара өтіп тұрады. Бізде мәдени іс-шара өтеді. Бізде көркем сөз оқу, тағы да басқа енді өз-өзін көрсету деген сияқты, жігіт сұлтаны деген сияқты бізде сондай нәрселер өтеді. Жақсы, бәрекелді. Енді көбіміз қысқа спорт түрінен жеңімпаз ретінде сіздермен сұхбаттасып отырмыз қой. Өзге қандай қырларыңыз бар, қандай өнерлеріңіз бар? Жігітке жет өнерде аз деп жатады. Спортшы, әрі техник, тағы кім боласыз? Енді жігітке жет өнерде аз дейді, бірақ енді Сыр өңірі домбыраға жақын халық. Бірақ енді ол несі маған тартпаған, мен өзім бұл санағы техника жағына аса мән берім, сонымен айналысам. Ал бұлай хоббиім деп енді спортты айта аламын. Жақсы, Құралай, қандай өнер бар?
Негізі бос уақытында әдеби кітаптар оқып, шығармашылықпен айналысқанды ұнатам өзім. Осы Ақжайық телеарнасында күншоқ бағдарламасында волонтерлық жылға осы 2020 жыл волонтерлар жылы достыққа шақырым келеді. Яғни қазір Мұқағали Мақатаев атамыздың «Дос болам десең» өлеңін оқып берейін. Жақсы, мархабат. «Дос болам десең, досыңды сыйла қымбаттым. Досыңа сонда досың мен ғана қымбатсың. Дос болам десең, мендегі доспен достасқын, сендегі доспен дос болып сонда тұрмақпын. Достарым көп пе? Апырау неткен жақсы едің, досым аз менің, досым ау менің тапшемін. Достарың менен, достастыр мені асылым, достастыр мені болайын қолың нақ сенің. Достыққа жүрмін, достыққа жүрмін құмартып, өлгелі жүрмін өзіме өзім мінәртіп. Жаманның барып, жанына өзір болғаннан, жақсының барып, ауласында өлген мұң артық. Әрекелді, қошеметтеп қояйық. Енді мұна өткен фестиваль қақында әңгімемізді жалғайықшы. Қандай қызықтар болды, қандай бір қызықты сәттер, күлкілі оқиғалар мен есте қалды. Ажақта біздің қыздарымыз күле бастады, демек бір оқиға бар сияқты. Микрофонды алайық. Есімен есте қалды. Соны айтайықшы. Көңілді эстафетаны айтып кетейін. Бізді көңілді эстафета бізде әр ай сайын өткізіліп тұрады деп сізге айттым ғой. Бұл көңілді эстафета бізде көбінесе ішкі ғимаратта, яғни спорт кешенінде өтеді бізде. Яғни мен қар үстіндегі сыртқы көңілді неге эстафетаға мен бірінші рет қатысып тұрмын. Енді қызықтары көп болды. Енді біріншіден маған ұнады бір жағынан. Болашақта да осы өзіміздің колледжде ұйымдастырсақ па деген ой бар. Енді көптеген студенттер секілді оқытушылар қаншалықты болды? Әлде сіз болдыңыз ба тек? Біз көңілді эстафетада үш мұғалім, екі студент. Яғни бұл жас ерекшелігі 14 жастан 29 жасқа дейін аралығында. Яғни жастар ғой, көбісі бізде студенттер болды. Иә. Бәрекелді, маманмын деп студенттерге итеріп салмай, өзіңіз де бірге қатыстыңыз. Жақсы. Қыздар, несібелі? Қызықтар сол эстафетада ол командалық ойын болғасын, бір-бірімізге көмектесіп, поддержка өртейміз ол. Сөйтіп, қызықтар болды, көп болды, бірақ. Жақсы, Құралай. Енді сіз волонтерсіз, е? Сізден өзге де замандастарыңыз бұл ұйымдастыру алқасында бар. Жалпы, қанша волонтер бөлінді бұл фестивальді ұйымдастыруға? Бұл фестивальді ұйымдастыруға 30-дан астам волонтер бөлінді. Яғни әр бағытқа, әр спорт түріне. Яғни 7-8 волонтердан қойылды. Құралай, сіз қай спортқа жауапты болдыңыз? Мен негізі ұйымдастырушы болдым. Спортқа қатысқан жоқпын. Тек қана Орал жастары волонтерлік қозғалысын барлық мүшелерімен бірігіп, атсалысып, ұйымдастыру жағынан. Яғни бізде барлық спорт түрлері бірінен соң бірі болды. Яғни волонтерлар әр спортта барлығы бірге болды. Жақсы. Енді волонтер деп жатырмыз, иә, волонтерлер жылы. Бұл атау, бұл жұмыс жалпы бүгінгі студенттерге де насихатталып жатыр, иә, Құралайдың тарапынан, Теміржанның тарапынан. Қандай пайдасы бар және волонтер болу арқылы адамда қандай өзгеріс болуы мүмкін, студентке қандай пайдасына келуі мүмкін, сол туралы айтайықшы. Шыны керек, осы Орал жастары волонтерлік қозғалысына кіргеннен бастап өмірім 180 градусқа өзгерді десем артық айтпағаным болар. Міне көріп отқандарыңызды тіл үйреніп жатырмын, енді домбыра курсында енді жазылып жатырмын. Артықшылығы көп, жаңа ортамен танысасың, адамдармен қалай қарым қатынас жасау керек, осының бәрін үйреніп біліп жатырмыз. Артықшылық өте көп. Мысалғыдай міне, қазіргі таңда 7 бағыт бойынша қарастырылып жатыр. Үміт бағыты, міне асыл мұра, білім, денсаулық сияқты.
осы үміт бағыты бойынша да мне Ұлы Отан соғысының 75 жылдығына орай ардагерлерге барып, амандасып, хал жағдайын сұрап, қандай көмек қажет деген сияқты әңгімелесу, сыр бөлісу деген сияқты. Шер тарқатамыз сөйтіп. Үлкендердің батасын алып, оларға көмектесудің өзі біздің жастардың жолын ашатындығын білесіздер ғой, иә? Жақсы, бәрекелді. Осы орайда мен тағы бір мәрте әуен тыңдауға кеңес берем, қымбатты көрермен. Аздан соң жолығамыз, бізбен бірге болыңыздар. Мен тағы да сені ойлаймын.
Хабарымыз жалғастырамыз қымбатты көрермен. Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күншуақ бағдарламасы әуезді әннен кейін бізге хабарламаға бір сұрақ келіп үлгеріпті. Сәлеметсіз бе? Күншуақ бағдарламасы мен қонақтарға сәттілік тілей отырып, спорттан басқа қандай хоббилары бар екен деп сұрағым келеді деп жолдапты. Дегенмен біз хабардың ортасында мұны әңгіме еткен бізді. Енді мен Теміржаннан сұрай кетейінші осы сұрақты. Теміржан, сіз немен айналысасыз? Қандай хоббиіңіз бар? Хобби деп атап өтсек те болатын бар. Менің өзім жұмыстан бөлек осы жұмысты атқарамын. Яғни өзім жаныма жақын, музыка жақын болғандықтан өзім диджей қызметін атқарамын. Диджей. Өзім музыка жағына көп қызығушылығым бар, яғни диджей аппаратымен қосымша жұмыс жасаймын. Бәрекелді. Өзіңіз қай қорын тілегі болып келесіз? Өзім қара шаңырақ, 87 жылдық тарихы бар. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде жаратылыстану география факультетінің түлегімін, инженер-технолог мамандығын бітірдім. Қазіргі таңда Орал жастар волонтерлік ұйымында кеңесші қызметін атқарам. Мамандық пен қазіргі жұмысты салыстыруға болмайды, иә? Салыстыруға келмейді. Өзім жаңағыдай ұйымдастыру жағына студент кезден белсенділер қатарында болдым. Жалпы өзім Шымкент қаласының тумасымын. Осында серпін жобасымен келіп, 2015 жылы студент болып атандық. Жалпы Махамбет Өтемісұлы атындағы университетте бізде белсенді жастар өздерін таныстырды, өздерін қатарына тартты. Осы бойынша менің жаныма жақын болды. Ұйымдастыру жағы, музыка жағы жаныма жақын болды. Сол себепті... Жаныңыз жақсы көретін жұмыспен шұғылданып жүрсіз. Айналысқанды жөн көрдім өзім. Мамандықпен емес, осы бағытта жұмыс жасаған жөн көрдім. Не ғұрлым, еркін, жастармен, өзіңіздің идеяңыз ортаға салатын жұмыс ұнайды. Жақсы, қандай жоспар бар? Айта өтейікші, осындай шараларға, тағы да қатысуға тілек білдіресіздер ме? Волонтер болғандықтан енді көп шараларды атқару қажет. Енді болашақта осы бағыттар бойынша жұмыс жасау ойда бар. Жақсы. Енді бүгінгі эфирде бізде Сыр елі, Жыр елінен де қонақ бар. Маңғаз, Маңғыстаудан да, Шырайлы, Шымкенттен де, батыс өңірі болып, жалпы басымыз қосып, жиналып, әр өңірден әңгіме тарқаттық. Эфир уақыты шектеулі. Енді хабардың соңында қорытынды сөз сұрасақ, тілектеріңіз болса мархабат. Рахмет, әрине, ең алдымен сіздерге ақпарат жағынан бөлісіп отырғандарыңызға, қолдау танытқандарыңызға ең алдымен осы Ақжайық телеарнасына өз алғысымды білдірем. Және де осы Winterfest ойын өткізуге қолдау танытқан Орал қалалық спорт бөліміне өз алғысымды білдірем. Және де Атамекен туристік орталығына өз алғысымды білдірем. Және де барша волонтер жастарға, барша жоғарғы оқу орындарына, барша арнаулы оқу орындарына қатысушы жастарға көп-көп алғысымды білдіремін. Біздің қатарымызға қосылыңыздар дейсіз ғой. Бәрекелді, сіздерге де үлкен рахмет. Осылай белсенді болып, қоғамдық өмірге атсалысып, салауатты өмір сақтайтын жастардың қатарынан болып жүре беріңіздер. Қымбатты көрермен, осылайша эфирімізді тәмамдаймыз. Келесі хабарға дейін аман сау болыңыздар.